Әлемдік өркениеттер пәні бойынша дәріс тақырыбы өнеркәсіп төңкерісі. Тақырыптың негізгі сұрақтары силабуста көрсетілген. Назар аударыңыз. Дәрістің мақсаты өнеркәсіп төңкерісін маңызына, ерекшеліктеріне мағлұмат беру арқылы білім білікті қалыптастыру. Студенттердің ойлау қабілетін үнемі жетілдіру мақсатында жаңа тақырыптың мазмұнын дамыта отырып, тарихи оқиғаларды, фактілерді салыстырып, талдауға үйрету, білім алуға құштарлығын дамыту. Ұлыбританияның әлемдік жетекшісі державы ретінде қалыптасуында өнеркәсіп төңкерісінің ролін анықтау. Өнеркәсіптік төңкерістің әлемнің капитализмге көшуіне себеп болу тарихи туралы деректер мен тарихнамасына сипаттама туралы тарихи деректер арқылы студенттердің көздерін жеткізіп, дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Өндірістік төңкеріс қол еңбегіне негізделген аграрлық экономикадан ірі машиналы индустрияға өту. Өндірістік төңкеріс 1740-1780 жылдары Англиядан бастау алып, кейін келе Европаның басқа елдермен ақышқа 19-шы ғасырдың соңына дейін тарады. Өнеркәсіп төңкерісі экономикалық және әлеуметтік саяси өзгерістерінің жүйесі. Өнеркәсіп төңкерісі қол еңбегіне негізделген мануфактурадан ірі машина индустрияларға өту. Өнеркәсіп төңкерісі жұмыс машиналарын жасап, қолданудан басталып, машиналы техниканы кеңінен пайдалануға негізделген машиналы өндірістің дамуымен аяқталды. Мұның нәтижесінде капиталистік өндіріс әдісі феодалдық өндіріс әдісімен түпкілікті жеңді. Өнеркәсіп төңкерісі өндірістік капитализм қоғамдастыруға зор мүмкіндік ашты. Көптеген бытыраңқы өндіріс процестері бір қоғамдық өндірістік процеске біріктірілді. Ірі машиналы индустрияны дамытудың тарихи алғы шарттың капиталистік өндірістің мануфактуралық түрі жасады. Капиталды алғашқы құрлануы капиталистік қатынастарын одан әрі дамуын қамтамасыз етті. Өнеркәсіп төңкеріс, ұлы индустриялық революция қол еңбегінен машинаға, мануфактурадан фабрикаға жаппай көшу. 18-19 ғасырларда әлемнің жетекші мемлекеттерінде болған. Өнеркәсіп революцияның негізгі ерекшелігі индустрияландыру болып табылады. Басым аграрлық экономикадан өнеркәсіптік өндіріске көшу. Нәтижесінде аграрлық қоғамның индустриялық қоғамға ауысу болады. Өнеркәсіп төңкеріс әр түрлі елдерде бір мезгілде емес. Жалпы алғанда осы өзгерістер болған кезен 18-ші ғасырдың екінші жартысынан басталады және 19-ші ғасыр бой жалғасады да есептеледі. Өнеркәсіп революцияның тән ерекшелігі ірі машина индустриясының базасында өндірістік күштердің қарқынды өсуі. Сондай-ақ капиталдың үстемдік ететін әлемдік шаруашылық жүйесі ретінде бекітілуі болып табылады. Өндірістік төңкеріс терминінің ғылымға алғаш рет француз экономисті Жером Блонки енгізді. Құрметті студенттер, осы слайдта Жером Блонки бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Өндірістік төңкерістің алғы шарттары. Біріншісі – капиталдың қорлануы. Екіншісі – тауарды өткеру мен еңбек нарығының ұлғаю. Үшіншісі – ағылшын буржуазиялық революциясы. Төртінші – инфраструктураның дамуы, су қатынасы, почта қызметі, көлік жолдары. Келесі – үкімет тарапынан кәсіпкерлікке деген үлкен қолдау. Келесі – заңдық кедергілердің болмауы. Өндірістік төңкеріс.
өндірістік революция деген. Ұлыбритания басталған өнеркәсіп революция Европа мен Ақш елдері бойынша өтіп, өмір бойы тек 3-5 ұрпақ ғана аграрлық қоғамнан халықтың көпшілігі табиғи шаруашылық жүргізген индустриялық қоғамға көшуге мүмкіндік берді. Екінші өнеркәсіп революция, немесе технологиялық революция, 19-шы ғасырдың екінші жартысынан және 20-шы ғасырдың басында әлемдік өнеркәсіптегі трансформация. Оны 1860-шы жылдары болатты балқытудың семірсіз тәсілін енгізу, ал шарықтау шегі ағында өндіріс пен ағынды желілерді тарату деп санайды. 1860-1870 жылдары технологиялық революция Батыс Европаны, Ақшты, Ресей империясын және Жапонияны жылдам қамтыды. Өндірістік революция – мануфактурадан фабрикаға көшу. Шуин, бу қозғалтқыштары өндірістегі жанашылдықтарға және тоқма өнеркәсібін дамытудаға негізделген бірінші өнеркәсіптік революциядан айырмашылығы технологиялық революция жоғары сапалы болат өндіру, темір жолдардың электр және химикаттардың таралуы базасында өтті. Екінші өнеркәсіптік революция дәуірде экономиканың дамуы тек сәтті өнер табыстарға ғана емес, ғылыми жетістіктерге негізделген. Екінші өнеркәсіптік революцияның концессиясының өзі 1915 жылы британдық социолог Патрик Геддеспен енгізілді. Ал 1970 жылдары американдық экономист Дэвид Линдспен кеңінен қолдануға енгізілді. Бессемеровский процесі жоғары сапалы болат өндірісінің алғашқы арзан тәсілі болды. Генри Бессемер ойлап тапқан, ол еңбек сыйымдылығы мен құнын төмендету есебінен болатты дайындауды революциялады. Бұл осы маңызды материалдарын жаппай өндірісін қамтамасыз етті. Бессемеровскийдің кейін көп ұзамай Мартеновский және болатты балқытудың басқа да тәсілдері пайда болды. Құрметті студенттер, Генри Бессемердің бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Индустриялық революция. Түйіндірер мен механизмдерді стандарттау идеясы 19-шы ғасырдың басында ең алдымен қару жарақ ісінде пайда болды. Метал кескіш станоктарды енгізуге негізделген 19-шы ғасырдың ортасына қарай стандарттау Ақшта кеңінен енгізілді және американдық өндіріс жүйесі деген атауға ие болды. Оның тегін және ауыл шаруашылығы машиналарын өндірісті қолдану еңбек өнімділігін айтарлықтай арттыруға әкелді. Екінші өнеркәсіп революция дәуірінде болып жатқан өнеркәсіп кәсіпорындар ауқымен тез өсуі, оларға көбірек жұмысшылар тартылған, еңбекті ғылыми ұйымдастыру жүйесін әзірлеуге немесе оның негізін қалаушы американдық инженер Фредерик Тейлордың құрметіне тейлоризм немесе еңбекті ғылыми ұйымдастыру жүйесін әзірлеуге әкелді. Ол стандарттау тұжырымдамасын тек механизмдерге ғана емес, адамдар өндіретін операцияларға да қолданылған. Кейіннен оның жүйесі негізінде өнеркәсіп инженерия жаңа тәртібі дамыды. Құрметті студенттер, осы слайдта Фредерик Тейлор, американдық инженер бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Джон Кей 1733 жылы ткацкий станокты ойлап шығарды. Өндірістік революциясы 1733 жылы Джон Кей летучий челнокты ойлап шығарды.
Қағаз жасайтын машина ойлап тапқан қағаз өндірісінде шикізат шектеуші фактор болды. Және қымбат мақтадан арзан ағаш шикізатына көшу қажеттілігі туындады. 1840 жылы оны ағашты жұққа ұсақтау жолмен дайындады. Бірақ 1880 жылға дейін сүретті өндеудің химиялық тәсілдеріне көшті. Мұнай өнеркәсібі 1859 жылы ақышта пайда болды. Онда Пенсильванияда өндірілген мұнайдан шадамға керосин жасай бастады. Керосин шадамдары өсімдік және жануарлар майларында шадамдардың арзан болды. Және кейбір қалаларда пайда болған газ шадамдарына қарағанда кең таралған болды. Тек қана 1890 жылдарға көше жарығында электр қуатын пайдалана бастады. Ал үйлерге жарықтану үшін 1920 жылдары ғана жаппай қолдана бастады. Бензин бастапқыда керосин өндірісінде жаннама өнім болды. Бірақ 20 ғасырдың басында 1911 жылдан бастап Standard Oil of New Jersey компаниясы крекинді қолдана бастады. Standard Oil Company, New Jersey. 1764 жылы Джон Харгрис Дженни атты механикалық ұршықты. Ал 1771 жылы Аркрайт алғаш рет су доңғалақтары арқылы машинаны қозғалысқа түсіретін тоқма фабрикасын ашты. 1780 жылы Англияда 20 жуық, ал одан 10 жылдан өткеннен кейін 150 осы тектес фабрикалар жұмыс істеді. 1771 жылы Ричард Аркрайт бірінші фабриканы ашты. Өнеркәсіптің басқа салалары да түбірлі өзгерістерге ұшырады. 1765 жылы Джеймс Уайт бу машинасын құрастырып, 1771 жылы оны жетілдірді. Бу машинасын ойлап табу фабрика өндірісінің дамуына аса үлкен өзгерістер әкелді. Бу машинасын іске қосу үшін көмір қажет болды. Бұл көмір өнеркәсібінің дамуына елеулі ықпал етті. Өнеркәсіптік революциясының жетістіктері. Назар аударыңыз. Электр телеграф алдымен темір жолдарда байланыс үшін қолданды. Бірақ көп ұзамай ол байланыстың ортақ құралы болды. Уитсон мен Күктің алғашқы коммерциялық телеграфы 1837 жылы Лондонда іске қосылды. 1866 жылы Great Eastern пароходының көмегімен британдық инженер Брюнель бірінші ұзақ мерзімді трансатлантикалық телеграф кабелін салды. 1890 жылдарға халықаралық телеграф желісі әлемнің барлық ірі қалаларын біріктірді. Телефон алғаш рет патенттелген 1876 жылы, ал радиотелеграф 1895 жылы. Өндірістік революциясы. Бірінші темір жолы, бірінші автокөлік, бірінші пароход ойланып шығарылған. Назар аударыңыз. Пароходтарды ойлап табумен бір уақытта бу арбасын жасау талпыныстары жасалды. 1815 жылы Джордж Стефенсон, ағылшын механика самоучка, өзінің бірінші паровозын құрды. 1830 жылы ол Манчестер және Ливерпуль арасындағы бірінші үлкен темір жолдың құрылысын аяқтады. Бұл жолдың пайдасы соншалықта үлкен болды. Стефенсон бірден Манчестерден Лондонға дейін барлық Англия арқылы жол құрылысын басқаруды ұсынды. 19-шы ғасыр бойынша дамыған елдердегі темір жолдардағы ұзындығы жарылыс тәрізде өсті. Өсушіні 1860-80 жылдары ғана келді. Өндірістегі төңкеріс машиналардың өз өндірісін механикаландыру жүзеге асырылған кезде аяқталды.
техникалық прогресс 19-шы ғасырда байқалды. Назар аударыңыз. Өндірістік революциясы қалай дамыған? Назар аударыңыз. Ақыштағы өндірістік төңкерістің ерекшелігі. Біріншісі, феодалдың қалдықтарының болмауы. Солтүстікте штаттарды капиталистік қатынастардың дамуы. Жер көлемі мен халық санының тез қарқында өсуі. Ағылшындар тәжірибесін алуы. Европалық соғыстардан тыс қала отырып, сауда арқылы өз мүддесіне пайда тапты. Германиядағы өндірістік төңкерістің ерекшелігі. Орталықтанған мемлекеттің кеш құрылуы. Буржуазиялық революция капиталистік қатынастардың дамуына үлкен өзгеріс әкелмеді. Феодализм сақталанып қалды. Юнкерлер. Елдің бөлшектенуі орталықтанған көлік жүйесін қалыптаспауына әкелген болатын, ал бұл өз кезінде сауданың дамуына мүмкіндік бермеді, һәм ортақ нарық қалыптаспады. Франциядағы өндірістік төңкерістің ерекшелігі. Өндірістік төңкеріс кеш басталды. 1815-1860 жылдары болды. Инженерлік база әлсіз болды. Францияның Англияға блокадаға алынуы, оның Англиядан келетін өндірістік машиналардың келуі кедергі болды. Өткізу рыногынан тар болуы, ірі орталықтанған мануфактуралардың дамуына жол бермеді. Мемлекеттің экономикаға араласуы. Сонымен қатар, өндірістік төңкерістің нәтижесі. Капитализмнің толықтай орнап күшею. Буржуазияның белен алуы. Өндірістік орталықтардың қалыптасу. Манчестер, Ливерпуль, Глазго және тағы басқа қалалар. Жұмысшылардың қалыптасуы. Қалалардың өсіп көбеюі. Ғылымның дамуы. Бірінші, екінші, үшінші, төртінші өндірістік төңкерістер. Құрметті студенттер, бүгінгі дәрістің тақырыптың бекіту сұрақтары силабусты көрсетілген, назар аударыңыз. Бүгінгі дәрістің тақырыптың ұсылатын әдебиет. Назар аударыңыз. Құрметті студенттер, осымен бүгінгі дәріс аяқталды. Назарларыңызға көп-көп рахмет.